Армысыздар, Елбис телекомпаниясының тікелей эфирінде жаналықтар. Сіздермен Бибінұр Хамит қызы, бүгінгі хабарымызда. 11 жыл ішіндегі ең жоғарғы көрсеткіш. Өнерімізде 10-13%-ға қымбаттады. Бәледен аулақ, өрт сөндірушілер пешпен жылынатын үйлердің мұржасын тексеруге кірісті. Павлодарда мұз қалашығын салу идеясын қайта жаңғыртпақ. Қазіргі таңда оның орнын анықтауда. Экологиялық акция. Жас ата-аналар перинаталды орталықтың аумағына ағаш отырғызды. Төтенше жағдайлар департаменті қызметкерлері өрт қауіпсіздігі туралы тағы да еске салады. Себебі күн суытқандықтан пеш шағу маусымы басталды. Бұл ретте істен шыққан пеш немесе мұржаларды пайдаланудың соңы қайғылы аяқталуы мүмкін. Затон ауданындағы мына екі қабатты үйлердің барлығы пешпен. Апаттық жағдайда тұрған баспаналарды жылыту тәсілдерінің барлығы қауіпті болуы мүмкін. Сол себепті төтенше жағдайлар басқармасы қызметкерлері рейдке шықты. Үйіміз аварийным состоянии. Мен өз туғаннан бері осы районда тұрам. Жылда келеді, не жасаймыз деп. Үйден сносить етеміз деп. Сонда не айтат, сол жерде қалат айтылғанды бәрі істелінбейді. Бірнеше өрт болды осы үйде. Өрттен кішкентай бала қаза тапты, жас бала 17 жастағы. Бүгін құтқарушылар өздерімен бірге түтін шыққанда іске қосылатын дабыл бергіштерді таратуда. Айта кету керек, оны соңғы бірнеше жыл көлемінде әлеуметтік аз қамтылған отбасыларға беріп келеді. Павлодар қаласы бойынша 97 өрт фактісі тіркелген. Өрт салдарынан 3 адам көз жұмды, 15 адам түрлі жарақат алды, оның ішінде 4 бала. Құтқарушылар баспанасын пеш арқылы жылытатын тұрғындарға мұржаны үнемі тазартып, пештің үйдегі бөлігінде талапқа сай ұстауға шақырады. Бибінұр Хамит қызы, Дархан Бекішев, Дмитрий Моисеенко, Ербіс телекомпаниясы. Павлодарда биыл мұз қалашығы пайда болады. Бұл туралы әкімдік хабарлады. Бюджетті нақтылық барысында депутаттар 25 миллион теңге бөлуді мақылдады. Енді шенеуніктер жобаны іске асыра бастайды. Әзірге нақты қайда салынатыны белгісіз. Әлеуметтік желіде сонау 1999 жылы түсірілген бейнелерді кездестіруге болады. Сол кезде Павлодарда мұздан жасалған мүсіндер, сырғанақтар, айдындар және жануарлардың кіші архитектуралық формалары болған еді. Екімінші жылдары мұз қалаларынан бас тарта бастады. 2005 жылғы бұл бейне соңғылардың бірі. Қызметкерлер мұздан кірпіштерді ойған екен. Биылда сондай әдісті қолдануға тура келеді. Шенеуніктер ескі дәстүрді қайтадан қолға алуды шешті. Тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы бөлімі 25 миллион теңгеге өтініш берген. Мәслихат сессиясында депутаттар бастаманы мақұлдады. Қазір бөлім қысқа мұз қаласын орнату үшін орын анықтаумен айналысуда. Ол Павлодар қаласының аумағында болады. Мамандар басқа аймақтардың тәжірибесіне сүйеніп, аталмыш соманы қалалық бюджеттен сұрады. Эскиздік жобасы қазан айының соңына дейін әзірленеді, кейін конкурс жарияланады. Қажетті сома көп болған жағдайда, оны қайтадан қалалық бюджетке қайтарады. Айтмұхамбет Айғожа, Александр Колесников, Ербіс телекомпаниясы. Қоқысты подъездің ішіне қалдырып кететін көршілеріңіз бар ма? Бүгін Ербіс телеарнасының ресми парақшасына жазылған павлодарлықтар осы сауал төңірегінде ойларын жазды. Одан бөлек мұнда қандай тақырыптар қызу талқылануда? Кезек әлеуметтік желі жаңалықтарында. Әлеуметтік жаңалықтардың демеушісі энергетик емдеу сауықтыру орны. Павлодар тұрғындарының бірі жаяулар жолын басқа жерге салғанына наразы. Жағдайды бейнеге түсіріп, біздің телеарнаның байланыс телефонына жіберген. Ескісі жолдың бойында болса керек. Әйел орнын көшірудің не қажеті бар еді деген сауал қояды. Оқырмандар өз ойларын жазуда. Қайта жақсы емес пе? Көліктермен жағаласпай, жауын суы да шашырамайды. Адам баласына жақпайсың ғой. Жасамаса жасамады дейді, жасаса тағы бір кемшілігін табады. Жаңа жолдың не сынамай қалды екен деп бейнені үш рет қарадым. Үйіңізде қоқысын подъезге қалдырып кететін көршілер бар ма? Бүгін Ербіс телеарнасының тұрақты оқырмандары осы сауал төңірегіндегі ойларын ортаға салды. Айтуларынша ұяты жоқ көршілерге сөз де өтпейді екен. Әрине бар, тіпті ескерту жасасаң есік алдын жинайтын аула сыпырушы бар ғой деп ақталады. Басқа подъезден келіп біздің подъезге қоқысын қойып кететін бір ер адам бар. Кіреберістің кілтін қайдан алды екен деп ойлаймын осы.
don't wanna talk. Табиғаттың әсемдігін көзбен көріп қана қоймай, камера арқылы барлығына жеткізе білуде өнер. Кешегі алғашқы қар бүкіл қалалықтардың жүрегін баурап алған секілді, сондықтан жергілікті әлем желіде көп деген суреттер мен бейнелер пайда болған. Көріп көз қуантайық. Әлеуметтік жаңалықтардың демеушісі энергетик емдеу сауықтыру орны. Энергетик емдеу сауықтыру орнында сіз диагностикадан өтіп, мамандардың кеңестері мен емдеу сауықтыру қызметтерінің толық кешенін ала аласыз. Жайы бойынша орналасқан. Және дүйсенбіден жұмаға дейін сағат 8:30-дан кешкі 17:30-ға дейін жұмыс жасайды. Павлодарда ерекше науқан бастау алды. Бұл жолы қарапайым халық қатысқан. Ерекше шара туралы шағын үзірістен кейін. Қазір жарнама. Рахат мейрамханасы бұл дәнді ас үй мен лайықты қызмет көрсетудің тамаша үйлесімі. Мұнда сіз жан рахатына бөленіп, таңдаулы тағамдардан дәм тата аласыз. Бұл кез келген шара үшін мінсіз орын. Туған күн, үйлену той, корпоратив, тақырыптық ойын-сауық кештері. Осының барлығын оңай ұйымдастыруға болады. Сіздің талғамыңыз бойынша өзгеретін 200 адамға арналған салтанатты банкет залының әдемі ішкі көрінісі. Қызметтердің барлығы жоғары деңгейде көрсетіледі. Ас мәзірінде ұлттық және еуропалық ас үйінің тағамдары бар. Осы жерде әр адам жайлы жағдай ләззат алатыны анық. Ал тәттілердің ататындар үшін әдемі және жарық шайхана ұсынылған. Рахат мейрамханасы. Онда әрбір мереке керемет сәттерге толы. Ал енді экономикалық жаңалықтар. Бүгінгі айдарда Айгерім Талғат жүргізеді. Сәлеметсің бе? Байқадым ба, қант бағасы тұрақты болса да кондитерлік өнімдер тағы да қымбаттапты. Оның себебі неде? Сәлем әріптес, себебі ұн бағасы шарықтап кетті. Сәлеметсіздер ме? Energy Prom KZ сарапшыларының мәлімдеуінше бір жыл ішінде ұн 41%-ға, алтамызда 4%-ға өсті. Бұл 11 жыл ағымындағы ұн бағасының ең жоғары көрсеткіші. Бағаның өсімі Павлодар облысы тұрғындарының қалтасына қатты тиді. Плюс 13%. Жетісу облысында 12.4%, Батыс Қазақстан облысында 12%, Ақмола, Ақтөбе және Солтүстік Қазақстан облыстарында баға шамалы 1%-дан төмен көтерілді. Мега сауда үйінде әртүрлі зауыттардың жұмсақ және корпусты жиһаздарының үлкен таңдауы. Дивандар, ас үй, жатын бөлмелері және тағы да басқасы. Үлгілері заманауидан ыңғайлыға дейін, сондай-ақ қарттар күніне арналған науқан басталды. 25%-50%-ға дейін жеңілдіктер. Мегада сатып алу кезінде сіз жайлылық пен сапаға кепілдік бересіз. Сонымен қатар 150 шақырымға дейін тегін жеткізу уақытша жұмыс істейді. Сауда үйі Назарбаев даңғылы мен Торговая көшесінің қиылысында, трамвай депосы аялдамасында орналасқан. Әдемі ханымдар Пантера ПВЛ бутиктерінде гардеробын жаңарталады. Түркиядан келген әйелдер киім-кешектері. Барлық талғамға арналған модельдер, тек сапалы брендтер. Артур 2 сауда үйі 360 бутик және Квазар сауда үйі 3-14 бутигіне келіңіздер. Ал енді пайдалы және дәмді жаңалық. Суық тию және витамин тапшылығы кезінде бал сияқты табиғи өнімдер ауырмауға көмектеседі. Сіз жоғары сападағы балты мед Алтая бөлімінен таба аласыз. Естай көшесі 81 Квазар сауда үйінде орналасқан. Ассортиментте хош иісті бал шырындарының элиталық сорттары бар. Бағасы 1 килограмм үшін 2000 теңгеден бастап. Науқан да бар. 1 килограмм элиталық бал сатып алғанда сыйлық ретінде 1 килограмм гүл балы. Соңында валюта бағамы. Павлодарда доллар 479 теңге, евро 468, рубль 7 теңге, 70 тиын тұрады. Бүгінге осы, сөз кезегі өзіңізде. Павлодардағы перинаталдық орталықта ерекше науқан ұйымдастырылды. Жуырда дүниеге келген сәбилердің ата-аналары еріктілермен бірігіп, ғимарат аумағына ағаш отырғызды. Қойшыбай жанұясы маусымның бірі, яғни халықаралық балалар күні мерекесінде сәбилі атанды. Бүгінде отбасы еріктілер ұйымдастырып жатқан науқанға қатысуды шешті. Отағасы ғимарат маңайында өз қолымен ағаш отырғызды.
өмір ағашы. Бүгін қатысып отырған біздердің жас отбасыларымыз. Тамаша перинаталдық орталықта жуырда босанған отбасыларына жан әсеби келген отбасылар. Сонымен қатар қаламыздың 4 волонтерлық ұйымы қатысып отыр. Акцияның басты мақсаты осындай еліміздің көркеуіне үлес қосып, ағаш фондын ұлғайтып, жаңағыдай жас отбасылардың одан әрі дамуына себеп болып, жастарымыз үлгі алсын деген үміттеміз. Емханадан звандап, ағаш егіңіз, өзіңізден бір жақсы әсер алыңыз, балаңызға бір өнеге болсын деп шақырғандарыңызға көптен көп рахмет. Осы жерде келіп, ағаш егіп, бір сауаптың біреуін жасағанымызға мыңда бір қуанышпыз. Перинаталдық орталықтың теліміне қылқан жапырақты желектердің 36 данасы отырғызылды. Барлық шара экологтердің бақылауымен өтті. Олардың айтуынша, қазір ауа райы ағаштарды отырғызуға ыңғайлы. Айтмұхамбет Айғожа, Дмитрий Моисеенко, Ирбис телекомпаниясы. Павлов көшесіндегі үйдің жертөлесін кәріз суы басып қалған. Тұрғындар екі тәуліктен аста өтініш бойынша ешкім келмеді дейді. Пәтерлерге кіру мүмкін емес. Амалы таусылған адамдар бейнесін Ербис редакциясына жіберген. Нақты мекен жайын мобильді қосымшада айтамыз. Мобильді қосымша айдарының демеушісі Реал жылжымайтын мүлік агенттігі. Реал жылжымайтын мүлік агенттігі. Жылжымайтын мүлік нарығындағы сіздің сенімді серіктесіңіз. Бұл Павлов 29, үшінші подъезд. Это подвал, который топит уже больше суток. Вот здесь уже спуститься невозможно. Затопило весь подвал. Малайсары Батыра 39, четвертый подъезд. Ну вообще почти во всем доме нет ни у кого отопления. Хотя отопление дали с понедельника по району. А у нас вот четырехкомнатная квартира, ни в одной комнате нет отопления. Вот оно наше отопление. Помогите, пожалуйста. Дом Чекалова 120. Пешеходную дорожку сделали под окнами дома, где находилась территория неприкосновенная, 40 с лишним лет. А дорога, где должна быть пешеходная дорожка для пешеходов, теперь заброшена срезанными деревьями, по которой никто не ходит. Все идут около дома. Как такое возможно? Уважаемый Аким, жилищная инспекция, кто проектировал данные дороги? Засыпали тротуар около дома Камзина 362. Ведется вот там дальше строительство. Вот. Тротуар весь засыпан землей. Здесь дети со школы ходят, с садика. Ну вот приходится, машины же здесь вот ездят рядом. Приходится как бы детям тоже же рискованно. Они на велосипедах ездят. Мобильді қосымша айдарының демеушісі Реал жылжымайтын мүлік агенттігі. Реал жылжымайтын мүлік агенттігі. Жылжымайтын мүлік нарығындағы сіздің сенімді серіктесіңіз. Пәтер сатып алғыңыз немесе сатқыңыз келе ме, бірақ неден бастарын білмей жүрсіз бе? Шешім бар. Енді сатып алушы мен баспана іздеу үшін уақыт кетірудің қажеті жоқ. Реал жылжымайтын мүлік агенттігі сіз үшін барлық жұмыстарды жасайды. Сатып алу, сату, мәміле жасау кезінде толық сүйемелдеу. Ипотекалық қарыз, мүлікке салынған тыйым салуды жою, қайта жоспарлау мен қайта құрылымдауды ресімдеу. Қолма-қол ақшаға құнын өтеп сатып алу, ал ең бастысы тегін кеңес беру және әр клиентпен жеке тіл табу. Тәжірибелі мамандар дұрыс таңдау жасауға көмектеседі. Ал көптеген риза клиенттер осыған дәлел. Реал жылжымайтын мүлік агенттігі. Жылжымайтын мүлік нарығындағы сіздің сенімді серіктесіңіз. Нөмір 8-ші мөлтек аудандағы ардагерлер кеңесі қарттар күнін тойлауды бастап кетті. Олар мұнда ән айтып, би билеп дастархан жайды. Ата-әжелерді құттықтауға біздің тілшіміз де барды.
Көтерінкі көңілкі мерекелік атмосфера және әнкі. Ардагерлер жасына қарамастан боз баладай көңіл көтеруде. Зейнеткерлердің сөзінше бұндай мерекелік іс-шаралар тек қана қарттар күні қарсаңында емес жыл бойы жалғасады. Және оларға аударылған көңіл де әрдайым ерекше деп бөлісті Бақыт апа. Бәріміздің жағдайымызды сұрап, бәріміздің қал-қадіретімізді сұрап атады. Подъездеріміз қалай, үйіміздің жылылығы қалай, есігіміздің алды қалай деп. Ардагерлер клубында әрдайым шаттық пен мерекелік көңіл-күй орнайды екен. Ата-әжелер бұнда кітап оқып, қолөнермен айналысып, әлемде болып жатқан жаңалықтарды талқылап, бір-бірімен әңгіме дүкен құрып отырады. Осы мекеме екінші үйлері болып кеткенін де жасырмады. Айгерім Талғат, Максим Носков, Ирбис телекомпаниясы. Халықаралық Абай қорының өкілдері Павлодар облысына ат басын тіреді. Делегация Астана қаласынан шығып, барлық аймақтарды аралап, жаңа Абай облысында сапар нүктесін қоюды шешкен. Басты мақсат Абайды әлемге танытқан Мұхтар Әуезовтің шығармашылығын насихаттау. Зиялы қауым өкілдерінің айтуынша, Мұхтар арқылы Абайды, ал Абай арқылы бүкіл қазақты тануға болады. Бүгін ерекше күн екен, білесіздер, қазақтың заңдар жазушысы, классик жазушысы, қазақ прозасының негізін қалаушы деп айтсақ та болатын шығар, Мұхтар Әуезовтің, сондай-ақ Шерхан Мұртазаның, Оралхан Бөкейдің қатар-қатар келген туған күні. Осы Мұхтар Әуезовтің, Мұхтар Әуезов қылған бір шығармасы болса, ол Абай жолы. Абай роман екендігі белгілі, сондықтан Абай қорының өкілдері бастап осындарына келе жатқандықтан Абай ескерткішіне гүл шоқтарын қою рәсімі жасалады. Бұдан әрі халықаралық Абай қорының өкілдері Мұхтар Әуезовтің туған жері Жидебайда өтетін дүбірлі тойға барады. Онда түрлі спорттық шығармашылық сайыстар өтеді деп күтілуде. Бибінұр Хамитқызы, Альфия Омарова, Александр Колесников, Ирбис телекомпаниясы. Студияға спорт жаңалықтарымен Айтмұхамбет келіп үлгерді. Қош келдің, бүгін қандай ақпаратпен бөлісесің? Иә, сәлеметсіз бе. Қазақстанның базалық клубы Барыс екі мықты қарсыласын ұта алды. Лига аясында олар Локомотив және Спартак ұжымдарын жеңген болатын. Басқа да ақпараттар спорт жаңалықтарында сәлден кейін жалғастырамыз. Қазақстан астанасында бүгін ірі жарыс басталады. Коньки спорты бойынша ел кубогының алғашқы кезеңі ұйымдастырылмақ. Кешкі 500 метр тәртіптемесін арулар, кейін ерлер бағындырады. Бапкерлер штабы павлодарлық Алена Лифатова, Арина Ильяшенко, Екатерина Лейко және Анастасия Павленкодан жоғары нәтиже күтеді. Бұл уақытта біздің жерлесіміз Бертан Демирделен Түркияда топ жарды. Қазір шабуылшы Европаның құрлықтық кубогында өнер көрсетуде. Direkten döndü. Şimdi etkili geliyoruz. Bertan vurdu. Gol. Gol! Muhteşem bir gol. Bertan Demirdelen. Бұл жерлесіміздің испандық Барселонаға соғылған голдардың бірі. Павлодарлық хоккей түлегі қазір Буз Адамлар клубының намысын қорғап жүр. Бертан Демирделен жаңа ұжымына Европалық кубоктың финалдық кезеңіне шығуға көмектесті. Испандық командаға қарсы Бертан екі шайба соғып, соншама голдық пас берген. Очень счастлив, что получилось. Өте қуаныштымын. Осында үлкен жарыста өнер көрсетіп жүргеніме шүкір. Барлық жанкүйерлерге алғыс айтқым келеді. Олар маған ерекше қолдау көрсетеді. Б тобында команда Вильнюс қаласының хоккей Панск ұжымын 6-0 есебімен ұтты. Кейін Лежді 4-1 және Барселона командасы 9-4 есебімен артта қалдырды. Ертіс баскетболшылары Қазақстан чемпионатына дайындалуда. Жарыс қазан айының ортасында басталады. Маусым аралығында павлодарлық клубта өзгерістер орын алды. Командаға жаңа бапкер келді. Павлодарлық клубта жұмыс істеген Алексей Еропкинді Андрей Меховых алмастырды. Бапкер өткен жылы көкшетаулық оқжетпесті жаттықтырған. Поступило предложение, и я... Ұсыныс келіп түсті. Осы клубта жұмыс істеуге келістім. Қыздардың ой тәжірибесі бар. Мен Қазақстанда 2007 жылдан бастап жұмыс істеп келемін. Түрлі клубтарда қызмет еттім. Биыл павлодарды жаттықтыратын боламын. Маусым аралығында көптеген өзгеріс орын алды. Ертіспен бірнеше маңызды ойыншы қош айтысты. Валерия Капитонова, Дильназ Еркебай және Александра Ковалевская мансаптарын басқа клубта жалғастырады. Бұған қарамастан тәжірибелі Руфина Гаврилюк және Оксана Осипенко жалғастырады. Тағы бір топ баскетболшы ұлттық жастар құрамасына шақырылды. Пока мы не усиляемся, мы будем. Әзірге біз команданың құрамын күшейтпейміз. Қолда бар ойыншылармен жұмыс жасаймыз. Олардың деңгейін барынша көтеруге тырысамыз. Биылғы маусымда чемпионатта командалар саны арта түсті. Жалпы 10 арулар клубы бас жүлде үшін таласады. Алғашқы тур қазан айының ортасында Щучинск қаласында басталады.
Павлодар мектеп футболының орталығына айналды. Біздің қаламызда ұлттық аймақтық лигасының матчтары жалғасуда. 22 команда аса қажетті ұпайлар үшін күресуде. Күзге байланысты ағаштардың жапырақтары сарғайғанымен алаңдағы газон жап жасыл. Қатысушылардың барлығы дерлік жарыстың ұйымдастыру жағын мақтауда. Павлодар, Екібастұз, Баянауыл және Тереңкөл командалары жарысты белсенді бастады. Областные соревнования Болгары доп. Облыстық Былғары доп жарысы 7-8 жылы оқушылар арасында өтуде. Жарысқа 12 ұл және 10 арулар командасы қатысуда. Облыстың үздік анықталғаннан кейін республикалық жарысқа баратындарды анықтаймыз. Мектеп оқушылар арасында ұлттық лига ауқымды жобалардың бірі. Оның ұйымдастыруына аймақтық дене шынықтыру және спорт өкілдері жауапты. Бұрын аталмыш жарыс Былғары доп атауымен белгілі болған. Қазір формат өзгеріп, кәсіби ойыншыларды іздеуге бағытталған додаға айналды. Нұртан Идрисов Қазақстан чемпионы, ал Роман Хигай күмісті місе тұтты. Алматы қаласында спорттық гимнастикадан екі республикалық жарыс өтуде. Жеті қаланың өкілдері кубок және ұлттық біріншіліктің жүлделері үшін таласты. Жеке сыннан бөлек командалық есептің жеңімпаздары анықталады. Аймақ құрамасын 5 гимнаст қорғауда. Бүгін медальдердің алғашқы жиынтығы ойнатылды. Бұл уақытта біздің акробаттарымыз Азия чемпионатын қорытындылады. Үйдегі жарыста павлодарлықтар топ жарды. Акробаттарымыз 9 алтын, 4 күміс және 1 қола медальді еншіледі. Қожайындар максималды нәтиже көрсетіп, Азия чемпионатының жастар тобында үздік атанды. Аталмыш санатта бірнеше біздің құрама қатысып, көбісі тұғырға көтеріле алмады. Әсіресе ерлер арасында жоғары бәсекелестік болды. Біздің спортшылар Қазақстан 1 және Қазақстан 2 командаларынан асып түсе жаздады. Олар өз ара тұғырдың жоғары орын аталасты. Барлығы өз бағдарламасын мінсіз орындады. Аруларымызда топ жарды. Юниорлар санатында Қазақстан құрамасының акробаттары барлық 3 орынды еншіледі. Кіші топта, павлодарлықтарда 2 медаль, 1 алтын және күміс. Спорт әлеміндегі жаңалықтар осындай болды, алайда біз сіздермен қоштаспаймыз. Қазір арнайы ақпараттық бөлім жаңалықтар назарларыңызға ұсынамыз. Арнамыздан ауыспаңыздар. Трансформатор құралдарын ауыстыру жұмыстарына байланысты Катаев 11, 11 бөлшек 1, 11 бөлшек 2 үйлеріне жарық беру тоқтатылады. Жөндеу жұмыстары таңертеңнен түскі 12:00-ге дейін жоспарланған. Сондай ақ электр құралдарының ауыстыруына байланысты Павлов 5, 7, 11, 11 бөлшек 1 және Қамзин 6, 8 мекен жайындағы көпқабат үйлерге жарық беру тоқтатылады. Жөндеу жұмыстары таңертеңнен кешкі 17:00-ге дейін жоспарланған. Бұдан бөлек, қыркүйектің 30-ы электр құралдарының ағымдағы жөндеуіне байланысты Циолковский, Малайсары Батыр, Толстой көшесіндегі бизнес және өндірістік мекемелер уақытша жарықсыз қалады. Күннің басты оқиғалар осындай болды. Сіздер үшін студияда жұмыс істеген Айтмұхамбет Айғожа және де Бибінұр Хамитқызы. Жақсы күндерде, жолыққанша.